Алматы облысында қоларбаға таңылған мүгедек жан Үштөбе қаласында жазғы демалыс орнын ашып кәсібін кеңейтті. Шатырлық мейрамхана 150 адамға арналған, мұнда 15 жұмысшы жұмыспен қамтылып отыр. Олар келген жұртшылыққа қызмет көрсетпек. Жас кәсіпкер Бауыржан Шалдыбаев осыған дейін даму көмек арқылы 8 миллион теңге несие алып дүкен ашқан болатын. Ісін ілгерілетіп, енді міне осы шаруаны қолға алды. Меймандардың демалып қайтуына барлық жағдайды жасаймыз дейді ол. Айта кетейік, Бауыржан осыдан 7 жыл бұрын поездасына түсіп, қос аяғынан айырылып қалған болатын. Апаттан кейін өмірге бейімдеу қаншалықты қиын болса, ол тағдырының жазуына мойымай, қайта жігеріне жігер қосып келеді. Мен мүмкіндігі шектеулі жандар еш мойымай үлкен мақсатқа талпынғанын қалаймын. Себебі қандай жағдай болмасын тағдырға кінә артпай, тек алға басу керек. Міне осы мақсатта кәсіпкерлікті қолға алдым.